түркістан облысында рекордтар кітабына еңген қолөнер шебері тұрады мақтаралдық нұрбибі омарова аядай бөлмеде қойдың жүнін кәдеге жаратып түрлі бұйымдар жасайды кәсібін бастау үшін бастапқыда мемлекеттен қайтарымсыз грант алған Қазақ әдет құрыпты дәріптеп жүрген еңбек адаммен әріптесім Бексултан бекпатша тілдесіп қайтты ешқандай Үшқ, менде не жоқ ақылы деген нәрсе жоқ менде нұрбибі омарова алты жылдан бері түтілген жүннен түрлі бұйымдар жасайды қала берді қазақи нақыштағы шапан сырып сөмкенің де түр түрін әзірлейді тіпті жүннен жасалған әшекей бұйымдар да сұранысқа ие зейнеткер бұл өнерді жетік меңгеру үшін өзге өңірге барып арнайы оқыпты жоқ орталық қазақстан бар ғой қарағанды сол жерде осын кәдімгі үлкен оқу орталығы бар екен сол жерге барып бір ай көлемінде оқып кәдімгі қолыма диплом алып сертификатын алып сол ә, білімімді ары қарап үйреніп сол өз білгенімді сол өзіміздің аудан көлеміне облыс көлеміне қазіргі жастарға үйреткім келет, үйде отырып жұмыс жоқ дегендерге сол үйретемін деп әлі де үміттенемін аллаға шүкір жаман емеспіз жаңа не бар ғой аст, астана қаласында жаңа орталық базарда бір кішігірім бутигіміз бар кәсіп есі қажетті шикізатты арнайы жамбыл облысынан алдырат. өйткені ол тек Миранос қойының қылшық жүнін пайдаланады кәсіпкер тапсырыстың басын бөлігін онлайн түрде қабылдайды екен осындай жасаймын мынау матаға жүнді бірінші талдырып оны ойып сөйтіп осылай қылып тойларға былайша нелерге беруге болады қадейлерге беруге болады кәсіпкер облыстық республикалық және халықаралық көрмелерге ұдайы өз өнімдерін қойып келеді нәтижесінде еліміз бойынша хас шебер деген атақпен гиннес рекордтар кітабына еніпті биылғы биылғы жылғы жәлде, жеткен жетістігім ә, бүкіл қазақстан бойынша неге қатыстым жәлде хас шебер деген атақ алдым сосын ә, неге, ә, неге кірдім жаңде гиннестер кітабына жәлде, рекордтар кітабына кірдім менің биылғы жетістіктерім осы шебер кейіздің адам денсаулығына пайдасы орасан зор екенін айтады себебі жүн талшықтары теріні тыныштандырып жүйке жүйесіне жағымда әсер етеді екен сондай ақ ол алдағы уақытта өзге мемлекеттік қолдауларға құжат тапсырып кәсібінің ауқымын кеңейтуді жоспарлап отыр Бексултан бекпатша ержан сейдәзім түркістан 24.